сабағымызды бастаймыз. Сабағымызды бастамас бұрын балалар бірінші топқа бірігіп алады. Келіңдер, мына жерде топқа бірге қойып отырыңдар. Және сабақтың соңында кері байланысында осы бет арқылы ереміз. Назардан тыс қалып қалмасын жайына, сабақ барысында өздеріңді белгілеп отырыңдар. Ал балалар, біз сабағымызды үй тапсырмасынан бастайық. Үй тапсырмасын қайталау мақсатында біз өткен сабақта одағайды өттік. Шақыру, жекіру дейміз. Ал балалар, осы одағайды қайталау мақсатында үй тапсырмасын біз қазір ботбол платформасы арқылы үй тапсырмасын қайталап шығаймыз. Ал қайсымыз шығамыз? Ақтоты келе ғой. Жылдамдатамыз. Яғни мына жердегі берілген одағайларды біз енді топ-топқа түріне қарай бөлуіміз керек. Шоқ-шоқ дейді. Шақыру, жақсы. Келесі інжу, тез жылдамдатамыз. Алқау дейді. Айтпай. Алқауды сен шақыруға қойдың. Інжу. Жекіру. Жақсы балалар, енді дұрыс-бұрыстығын анықтап көрейік. Қайсы? Жарайсыңдар балалар, бүгінгі үй тапсырмамызды жақсы орындадық. Яғни одағайды түрге бөліп орналастырдық. Ал ендеше балалар, сөйлердің үстінде бір жаңа сурет арқылы топқа бөліндік. Енді қараңдаршы, сөйлдің үстінде мынандай суреттер тұр, QR код тұр мына жерде. Енді осыны штрих кодпенен QR-менен ашып қараңдар, не шығады екен. Әр топта топ суретпенен QR код. Басамыз. Қазақтың әйелі әскери қолбасшысы, Ұлы Отан соғысында даңқы шыққан стратег және тактик жазушы, кеңес одағының батыры, халық қаһарманы. Мәскеу үшін шайқаста 207 рет ұрысқа қатысты. Жақсы, жарайсың. Партизан, көзі тірісінде аты аңызға айналған халқымыздың қайталанбас біртуар даңқты перзенті. Жарайсыңдар. Өшпейтін өнегелі ізін қалдырған батыр. Ол көк жүзінде қаһарман ерліктердің ерекше үлгісін көрсеткен аты аңызға айналған айтулы тұлға. Жақсы, бір жаңа байланыс болып тұр. Үш батырымызда да. Ал? Батырлар отан үшін от кешкендерге. Тағы да өз кеудесі елін, жерін қорғау мақсатында жанын қиған біздің қаһарман батырларымыз екен. Оқылым стратегияларын қолдану, комментарий жасау, іріктеп оқу, зерттеп оқу. Және де келесі оқу мақсатымыз оқшау сөздердің қызметін түсіну және ажырата білу. Сабақтың мақсаты оқшау сөздердің қызметін түсінеді, оқшау сөздерді ажырата біледі, оқылым стратегияларын қолдана алады. Бағалау критерийі оқылым стратегияларын қолдана алады, комментарий жасай алады, іріктеп оқи алады, оқшау сөздердің қызметін түсініп, ажырата алады екен. Ал жарайды балалар, ендеше біз жаңа сабақты бастамас бұрын кішігірім бейнероликке, яғни назар аударайық. Оқшау сөздер. Оқшау сөздер дегеніміз не? Оқшау сөздер дегеніміз, яғни сөйлем құрамында тұрады, бірақ басқа сөздермен грамматикалық байланысқа түспейтін сөздерді біз оқшау сөздер деп атайды екенбіз. Ары қарай оқшау сөздердің түрлеріне қаратпа, қыстырма және одағай сөздер жатады екен. Оқшау сөздердің ерекшелігі, яғни оқшау сөздерге біз сұрақ қоймаймыз, себебі ешқандай сөйлем мүшесі бола алмайды. Және де одағай сөздері бар сөйлемдердің мысалы артынан, сөйлемнің соңынан біз міндетті түрде ол көңіл күйді білдіргендіктен қандай тыныс белгісін қоямыз? Ет белгісін қояды екенбіз. Сонымен қатар оқшау сөздер сөйлем мүшесі бола алмайды және осы қыстырма, қаратпа, оқшау сөздердің тыныс белгісі бізде, яғни үтір арқылы ерекшеленеді. Оқшау сөздер сөйлемнің басында тұрса, оқшау сөздерден кейін үтір қойылады. Оқшау сөздер сөйлемнің ортасында тұрса, екі шетінен үтір қоямыз. Ал оқшау сөздер сөйлемнің аяғында тұратын болса, алдынан үтір, артынан үтір қоямыз. Жақсы балалар. Ал балалар, кітабымызға қарайық. Бірінші тапсырманы қараймыз. Оқылым тапсырмасы бірінші жаттығу. Бұл жерде мәтінді дескриптор, мәтінді мұқият оқимыз, мәтіннен негізгі ойды анықтаймыз және ой түрткі сұрақтарына жауап береміз. Бірінші топ, бізде бірінші топ, оқылым тапсырмасының бірінші азат жолын оқып талдаймыз. Екінші топ, екінші азат жолын, үшінші топ, үшінші азат жолын. Әрқайсысы
қазір оқып шығамыз. Іште оқимыз. Сендер үшін екінші топ жан-жақты сөйлейді. Яғни негізгі. Қазір көріңіз. Не боласың? Видеоны көрсетіп алайын ба? Жарайды. Бәрекелді, өркенің өссін балам. Демек, кітапханаға ертең барамыз ғой. туралы кеңес одағындағы батырлар туралы. Тағы да кім алып қосады? Айта ғой. Әлемнің ауыр қасіретті соғыс және командир батырлар туралы айтылған. Жақсы. Екінші топ. Айта ғой. Бұл екінші адапция 1940 жылы құрылған, яғни ол кезде Мәскеу қаласына соғысқа барған еді. Ол жаққа оқ жаудырып және де Иван Панфиловтың басқаруымен суық қаруланып, өздерінің жері үшін қасық қана қалғанша өздерінің қаны төгілді. Жақсы. Үшінші топ. Үшінші азат жолда бізде жауға қарсы шыққан майданда тек қана жауынгерлер ғана емес, басқа да адамдар жаңағы адамдарға дәрі, тамақ тасып отырған туралы айтылған. Жақсы. Ал балалар, ой түрткі сұрақтарына назар аударайықшы. Бұл жерде ой түрткі сұрақтарында соғыс дегенде ең алдымен көз алдыларына не елестейді? Қысқаша ғана. Әлемнің ауыр қасіреті, жақсы. Жаралы адамдар, майдан, тағы да қамшылық істейміз, тағы да қираған үйлер. Жақсы, жарайды. Енді батыр ата-апаларымыз үшін, ел үшін, жер үшін, ұлы жеңіс үшін қалай соғысты ол кісілер? Олардың мақсаттары тек қана өз жерлерін қорғау болды. Өйткені оларда жер болған жоқ, ұлы жеңісті қалады. Жақсы, тағы да алып қосатынымыз бар ма? Елдері үшін жанын беруге дайын болды. Жақсы, осы ата-апаларымыз үшін, осындай қаһарман батырларымыз үшін жаңағы өзінің жанын қиып, кеудесін оққа тосты дедік. Міне осындай батырларымыздың арқасында біз осындай бейбіт өмірде бақытты өмір сүріп жатырмыз, иә? Жақсы. Ары қарай кеттік. Келесі. Бұл жерде тылдағы қариялар, әйелдер мен балалар қалай еңбек етті дейміз? Олар майданға өздерінің жақындарына тамақ тасу үшін еңбек етті, және де ол жаққа дән, тамақ және басқа да сулар жіберіп отырды. Жақсы. Келесі. Астық алқаптарда және зауыттарда еңбек етіп жүрді. Жақсы. Сол кездегі балаларда бақытты балалық шақ болды деп ойлайсыз? Неге? Себебі соғыс болды. Көбісі жарақаттанып алды адамдар. Иә, тағы да не дейміз? Бір-біреуден. Айсана? Олар өздерінің жақындары үшін қорықты. Қорықты. Тағы да келесі. Көптеген балалар еңбек етіп жүрді. Жақсы, өйткені олардың ойнайтындай, бала болып ойнайтындай мүмкіндік болған жоқ, және біреудің әкесі, біреудің ағасы, яғни қан майданда жаңағы сұрапыл соғыста шайқасып жатты, иә? Жақсы. Ал балалар, енді келесі тапсырмамыз кітаптан қарай қойыңдар. 137 бетте екінші тапсырма. Екі дәптер емес, оқимыз тек қана. Екінші тапсырманың оқшау сөздердің түрлерін табамыз. Мүмкін мен жастығымды қайыра алмаспын. Кейінгі жастар мүмкін деп оқыдың, иә? Бұл мүмкінді оқшау сөздің қайсына жатқызамыз? Қай түріне? Қыстырма сөз. Жақсы, келесі. Оқи ғой. Кейінгі жастар, жас үмбілерім, сендер бақыттысыңдар. Кейінгі жастар және жас үмбілерім. Бұл бізде қаратпа. Жас үмбілерім, жақсы, қаратпа. Келесі. Келесі. Ақтоты. Бұл тас түлегім қиын бір кезең келіп қалды дейді. Бұл оқшау сөздің қай түріне жатқызамыз? Ұлым зеркалі келген соғыстың заманының жігітісін жауынгерлікке қимылдай біл деген болатын. Ұлым деген қаратпа сөз. Жақсы, Айсана. Маған көзін тура қадап, шығыс ұлы жолын болсын, шығысқа жезбен қайт.
бүгін сені Алатаудың аясында қарсы аламыз деп тұр. Шығыс ұлы жолың болсын, бұл қарапқа сөз. Жақсы, келесі жақсы балалар. Ал балалар, келесі біздің тапсырмамыз топтық жұмыс. Яғни бізде жаңағы қаратпа, қыстырма, одаға, яғни оқшау сөздің түгелеріне енді мысал жазамыз. Одағы сөз, ал мысалдарын да оқып Алақай, мен бүгін сабақтан жақсы баға алдым. жақсы. Әттеген айтыңыз күн жаңбырлап. Дауыстарын шығарып шығарып. Әкем жылқыны көріп пай-пай жерігін айтады. Келесі. Пай-пай сайысқа қатысып жатырған ақындардың барлығы өркіп тұрды екен. Жақсы. Менің әкем қолына боз-боз деп шақырды. Жақсы. Келесі. Біздегі қаратпа сөз. Оқушылар, ертеңгі ашық сабаққа тиянақты дайындалып келейік. Балалар, ертең серік болады. Және ертең сен бүгін дайындыққа барасың ба? Оқушылар, бүгін бәрін біле салдыңдар. Жас інілерім, сендер бақыттысыңдар. Ұлым жолың болсын. Жақсы. Келесі. Біздікі қыстырма сөз. Мүмкін ол кешігіп келер. Менің байқауымша шығармада мін жоқ. Әрине, осы жолы Алматтың істегені дұрыс болмады. Демек, ертең ауылға бірге барамыз ғой. Меніңше ол бүгін сабаққа келмейді. Шынында да шығарған өлең өте жақсы болған. Жақсы. Күнскелілерді дұрыс қойдық қой. Иә. Өлеңнің басында болса, яғни мен ажыратамыз. Жақсы. Ал әр топтан бір оқушы қалсын, тақтамен жұмыс жасаймыз, яғни құраған мысалдарымызды енді тақтаға жазып шығамыз. Балалар тақтадан жазамыз. Қаратпа, қыстырма, одағы сөздерді мысалдарды жазамыз. Бірлесе отырып, мәтінді оқисыңдар, және сәйкестендіреміз. Жауабын астына бірден жаза беріңіз. Екеуін білмесіңдер. Тақтаға жауап дұрыс жауабын шығарамын. Яғни міне сендерге мынандай екі тапсырма берілген болатын. Жұптық жұмыс, екі адам бірлесе отырып жұмыс жасайсыңдар. Мына жерде мәтін, жаңағы алдыларында мәтіндер тұр. Яғни мәтінде міне соғыс туралы, яғни қаһарман батырларымыз мәлімет берілген. Батыр дегеніміз кім? Қасым Қайсенов туралы, Мәншүк Мәметова, Әлия Молдағұлова туралы. Енді осыны не істейміз? Іріктеп мына жерден не істейміз? Сәйкестендіреміз. Дұрыс жауабын қараймыз, тақтаға шығарамыз. Дұрыс жауап, міне, өздеріңді тексеріңдер. Сендер қанша жауап болды? Бердік па? Астына жазамыз. Қанша болды? Өздеріңді бағалайсыңдар. Қанша болды? Бізде бәрі дұрыс. Жеңіс дегеніміз не? Сенің ойыңша. Енді әркім өз жүрді. Қысқаша ғана өз ойларыңызды жазыңдар. Жеңіс дегеніміз не? Жеңіс дегеніміз мәртебе, марапат, абырой, басқалардың сені мойындауы, қарсыласты жеңу. Жақсы. Келесі. Меніңше жеңіс ол абырой, өз атағымызды шығару және де қарсыласты жеңу. Балалар, келесі біздің тапсырмамыз, біздің сабағымызда бүгін біз оқшау сөздерді өттік, иә? Оқшау сөздер нешеге бөлінеді екен сонымен? Қыстырма, қаратпа. Жақсы. Енді осы мақсатта біз енді Лумия платформасы арқылы осы оқшау сөздерді табамыз, яғни сабағымызды бекітеміз. Оқшау сөз нешеге бөлінеді? Нәқтен келесі жауабын айт. 3-ке бөлінеді. Шығар жауабын. Дұрыс па екен? Дұрыс. Келесі кеттік, Айсана. Ал нені берілген сұрақпен жауапты дұрыстап оқып отырыңдар. Біреудің назарын өзіне аударатын сөзді қаратпа сөздер деп айтамыз. Дұрыс. Келесі. Кел, шыға бер. Оқшау сөз дегеніміз не дейді?
оқы. Жауап. Сіздер сөйлемшесі бола ала ма? Бола алмайды. Оқу мақсатымыз біздің оқшау сөздердің оқу стратегиялары деген. Оқылым стратегияларын қолдану, комментарий жасау, іріктеп оқу, зерттеп оқу және келесі бір оқылымымыз, бізде оқу мақсатымыз оқшау сөздердің қызметін түсіну және ажырата білу болады. Біз осы мақсатымызға жеттік деп ойлайсыңдар ма? Бүгін біз сабақта оқшау сөздің түрлерін талдадық па? Талдадық. Оқшау сөздің қандай түрлері бар? Қыстырма, қандай тыныс белгісі қойылады екен? Жақсы. Яғни, егер оқшау сөз сөйлемнің басында тұрса, қандай тыныс белгі қойылады? Оқшау сөзден кейін, егер оқшау сөз сөйлемнің ортасында тұрса, ал сөйлемнің соңында тұрса, оқшау сөздің алдынан өтіп, және егер одағай болса, ел белгісін қояды екенбіз. Ал енді біз жаңа жұптық жұмыспенен мәтінді бір-бірінен жаңа сәйкестендірдік пе? Сәйкестендірдік. Оқылым материалында бізде бірінші тапсырмада, яғни әр қайсымыз негізгі ақпаратты таба білдік пе? Білдік. Яғни балалар менің бүгінгі сабағына жоспарланған біз сабақты орындадық деп ойлаймын. Өйткені тапсырмаларды түгеліменен өз деңгейінде орындап шықтық. Жарайсыңдар балалар. Енді бүгінгі сабақтан мына жерде кері байланыс ретінде сендерге сабақты өте жақсы түсіндім, болмаса менің сұрақтарым бар, болмаса мүлдем түсінбедім деген сияқты міне 3 смайликтерді осыған құс белгісін қойып, белгілеп кетіңдер. Мен жинап аламын. Мына жерде аты жөндері жазылып